2017 жылдан бастап елімізде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жұмыс істейтін болады. Еңбектетін әр азамат ай сайын жалақысының 2% сонда ғи отырады. Бұдан бөлек жұмыс берушіде қарамағандылар үшін жарна төлейді. Нәтижесінде көңіліңіз қалаға медициналық мекемеден тегін ем қабылдайсыз. Әлемнің дамыған мемлекеттерінің озық тәжірибесін ескере отырып әзірлеген жобаны бүгін мәжіліс депутаттары талқылады. Бұдан бөлек жалпы отырыста төменгі палата төрағасының жаңа орынбасары сайланды. Генерал-лейтенанттың төраға орынбасары болуы парламент мәжілісінің тарихындағы алғашқы жағдай. Өзіне сенім білдірген әріптестеріне алғысын айтқан Абай Тасболатов аянбай еңбек ететіне уәде берді. Сужана вице-спикерді журналистерде бір сынап сұрақ астына алып алды. Автобуспен жүріп қарапайымдылығымен ерекшеленетін атқамінер мансабының жоғарылағанына қарамастан қоғамдық көлікке мінуді ұмытпайтынын жеткізді. Автобуспен енді уақыт болғанда жүремін, неге жүрмеймін? Ал енді бұл жауапты жұмыс қой енді. Ол әлгі жай шейін автобуста жүр деп айтуға болмайды ғой. Жағдай болса жүру керек, уақытың болса жүру керек. Онда не тұр? Ол халықпен кездесу керек. Халықтың әл-ауқатын, жағдайын қалай білу керек? Жай сөзбен емес, соның сол жүргенде ғана білесің. Төраға орынбасарын сайлағаннан кейін депутаттар 40-қа жуық заң жобасын қарады. Осылайша мәжілістің жалпы отырысы түстен кейінде жалғасты. Талқыланған маңызды құжаттың бірі 2017 жылы елімізде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесін енгізу. Ол үшін мемлекеттің құзырында болатын арнайы қор құрылмақ. Яғни еңбек ететін әр азамат ай сайын жалақысының 2% сонда құйып отырады. Бұдан бөлек жұмыс берушіде осы қорға қарамағындағылар үшін 2% қаржы салады. Жыл сайын бұл міндетті жарна көлемі артып, 2020 жылы 5%-ға жетеді. Екі қолға бір күрек таппағандар мен зейнеткерлерге, студент пен балалар мемлекет есебінен қаржыландырылып, тегін медициналық көмек көрсетіледі. Бүгінде 8 миллионнан астам азамат осы санатқа кіреді. Әрқайсымыз қаражатымызды жұмсап, сонан кейін ауырған кезімізде қалаған өзіміздің қалаған мекемемізге емхана ма, яғни стационарға барып ем қабылдай аламыз. Егер де сіз өз уақытында ауырмастан жасалмаған болсаңыз, кейінгі жылға да баруыңыз болады. Бірақ 2%-ды міндетті түрде жіберіп отыр. Себебі бұл ынтымақтастырылған жүйе. Ал көмек көрсететін денсаулық сақтау мекемелері арнайы байқауға қатысып іріктеледі. Медициналық ұйымдардың барлығына ем-дом шарасының бірыңғай бағасы бекітіледі. Сондай-ақ жедел жәрдем мен санитарлық авиация, төтенше жағдайда көрсетілетін әлеуметтік көмек түрлері бюджет есебінен қаржыландырылып, тегін жүргізіледі. Біз 3 жылдан бері денсаулық сақтау министрлігі Всемирный банк, Дүниежүзілік банктің эксперттерімен бірге 54 мемлекеттің модельдерін қарап шықты. Солардың ішінен қайсысы Қазақстанға қолайлы, екінші әрине Қазақстанның спецификасын есепке ала отырып, біз қазір қазақстандық өзіміздің моделімізді беріп отырмыз. Әрине онда шетелдік модельдердің ең жақсы үлгілерін бәрін қарастырдық. Әр адамның қолында қармақ бер, балық ұстауды үйрет деп мінекей. Біз денсаулық сақтауды үйретуіміз керек. Мынау механизм. Бұл қоғам, мемлекет, қоғам, жұмыс берушілер, әр азамат мінекей сонау денсаулықты сақтау қызметіне қатысу керек. Бұдан бөлек отырыста халықты әлеуметтік қорғау мәселесі де қаралды. Заң атаулы әлеуметтік көмек алатындарды жұмыспен қамтамасыз етіп, денсаулығын түзеуге бағытталған. Егер жәрдемақы алатын азамат мемлекет тауып берген жұмыстан бас тартса, онда ол әлеуметтік көмектен қағылады. Ал мүгедектер мен көпбалалы аналар енді түрліше құжатты әзірлеп сабылмайды. Оларға берілетін жәрдемақы біріктірілді. Мемлекеттік жәрдемақы ол 4 және одан да көп баласы бар анаға беріледі. Екіншісі 18 жасқа дейін баласы бар анаға берілетін мемлекеттік жәрдемақы, үшіншісі арнайы әлеуметтік көмек. Соның үшеуі біріктіріліп бір жәрдемақы ретінде көп балалы аналарға деген жәрдемақымен берілді. 2018 жылдан бастап іске асырылып көзделіп отыр. Қалай болған кезде де бұл мынау адамдардың құжат жинап жүгіріп бастары айналып мысалы жүрмеуіне мүмкіншілік береді. Бұл жаңашылдықтарды талқылаған депутаттар кемшіліктерді де жасырмады. Сала басшыларына медициналық жәрдемнің сапасына да аса мән беруді ұсынды. Назерке Әбдірахманқызы, Ерлан Наурызбаев, 24 KZ, Астана.